Ақтаулық дәрігерлер жеті айлық сәбиге күрделі ота жасады. Облыс орталығына Бейнеу селосынан санавиациямен жеткізілген нәрестенің ішінде аса үлкен ісік пайда болған. Ауруханаға ауыр жағдайда түскен қыз баланы мамандар жан-жақты тексеріп, туа бітті асқазан ішек жолдарының ақауы диагнозын қойды. Яғни іш құрылысы қалыпты жұмыс істемейтін нәрестенің дәреті дұрыс жүрмей, іші ісіп кеткен. Дәрігерлер 2,5 сағат бойы операция жасап, сәбиді аман алып қалды. Операцияда туа болған асқазан ішек жолдарының ақауы, кистозды, яғни қосарланған тоқ ішектің патологиясы анықталуына байланысты оперативті ем жүргізілді. Операциядан кейінгі жағдайда жалпы өте ауыр, керекті шаралары бұл реанимация бөлімшесінде жүргізіліп, қазіргі этапта науқас, яғни сәбидің тұрақтанып, салмақ қосуына, қанағаттанарлық жағдай болуына байланысты ол үйіне шығарылып жатыр қазір.